Жас Проджект жобасы облыс аудандарында да өз нәтижесін беруде. Жоспарларын жүзеге асыруға мүмкіндік алған жастар жұмыссыздық шырмауынан шығып, ауылда да кәсіппен айналысуға болатындығына көз жеткізді. Бір ғана Бөкейордас ауданында бүгінде 27 жоба аясында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бөкейорда сауданның орталында жас проект жобасы арқылы жұмысын бастаған кәсіпкерлердің көрмесі өтті. Жоба жеңімпаздарының бірі Нұрсәуле Төлеуова жолдасы екеуі өз істерін бастауды бұрыннан жоспарлап жүрген. Алайда қаражаттың жоқтығы қолбайлау болған. Жастарға арналған жаңа бағдарламаға қатысып, нәтижесінде 1 миллион теңгенің иегері атанды. Қазір жас отбасы сүт өнімдерін дайындаумен айналысады. Екі жыл бұрын жолдасымыз екеуміз ауыл шаруашылығымен айналысқымыз келді. Жас проект жобасы мақсатымызға бір табан жақындауға көмектесті. Бүгінде сүт өнімдерін дайындаумен айналысамыз. Болашақта кәсібіміздің ауқымын кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Бұл жоба біз сияқты бірнеше жастың арманына қол жеткізуіне мүмкіндік беріп отыр. Қазір мемлекеттік бағдарлама аясында ауданда 27 жоба жүзеге асты. Сонымен қатар асхана, тігін шеберханасы, шаштараз сияқты бірнеше нысандарда ашылды. Бағдарламаның шартына сәйкес жоба жеңімпаздары 6 ай бойы көппалалы аналармен қатар мүмкіндігі шектеулі жандарға, аз қамтылған отбасыларға тегін қызмет көрсетіп келеді. Бұл жұмыстар үшін мемлекет оларға арнайы стипендия төлейді. Қазақстандағы жас проекті жобасына осы жастардың алдағы уақытта көп мүмкіндік алуына, олардың деген осы ең алғашқы өз істерін мүмкіндіктерін байқап көріп, содан кейін соңғы уақытта жалғастырып кететініне осы көп қуаныштымыз. Мысалы, мен ана үйде тұрам балалармен. Жұмыс жасамаймын. Кезігін уақытта мені сол қабылдап, сол өзім көмегін аямайды. Сол барлық жастарға көп-көп рахмет айтамын. Жоба жеңімпаздарына үнемі кәсіптік оқыту семинарлары өткізіліп тұрады. Айта кету керек, жыл басында облыс бойынша 203 жоба аталмыш бағдарламаның жеңімпазы атанған болатын. Бүгінде жас кәсіпкерлердің нәтижелері де жаман емес. Ажаргүл Алиева, Ернар Шакенов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.